Мақтарал ауданында қыс 2014 республикалық оқу-жаттығу жиыны ұйымдастырылды. Шара Қазақстан Республикасы Төтенше жағдайлар министрі бекіткен азаматтық қорғау ережесіне сәйкес өтті. Аудандағы әрбір мекеме ішінен құрылған қызметтік топтардың төтенше жағдай орын алған кездегі міндеттері сұралып, техникалық базалар тексерілді. Айтпай келетін апатқа сақадай сай болу үшін ұйымдастырылған жиынға 15 қызметтік топ қатысты. Әр топтағы жауапты мамандардың келеңсіз жағдайды атқарар міндеттері түсіндіріліп, құрал саймандары түгенделді. Біздің негізгі атқаратын міндеттеріміз төтенше жағдай бола қалған жағдайда барлау жүргізу және сол аймақтағы құтқару жұмыстарын, яғни адамдарды, болмаса жаңағы басқа да заттарды құтқару жұмыстарын жүргізу. Командамыз 25 адамнан жасақталған. Негізі барлығы өз қызметтерін жақсы білетін азаматтардан құралған. Оқу-жаттығу барысында аудандық төтенше жағдайлар комиссиясының төрағасы Бақыт Асанов бастаған топ 5 қаруы түгел командаларға оң бағасын берді. Ал аудандық ішкі істер бөлімінің Қазақ Телеком акционерлік қоғамының азық-түлікпен қамтамасыз ету және ауыз су мекемелеріне қарасты қызметтік топтардың дайындық жұмыстары өзгелерден ерек екені айтылды. Барлық даярлықтарын көрдік, техникалар, базалар көп, жаңа техникалар. Мен ойлаймын, ертең ғана қыстың қатты аяздарында олар оталып, дер кезінде келеді деп барлықтарына түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Бүгінгі республикалық командалық штабтық оқу-жаттығу бойынша Мақтарал ауданы толық техникалары және адамдар саны жоспарда бекітілген 8 дайын. Осылайша аудандағы төтенше жағдайлардың алдын алу, дер кезінде іс-қимыл жасау, апат кезінде адам шығынын болдырмау мақсатында өткен республикалық командалық штабтық оқу-жаттығу жұмыстары кезінде дайындық тағы да бір рет пысықталды. Апат айтып келмейді. Оған жылдың қай мезгілінде болса да сақадай сай тұру бәріміздің де жадымызда болуы тиіс. Мақтарал ауданынан Мақсұт Айтжанов, Кенжеған Дүйсенбі, Бауыржан Найманов, Нұржан Сейдазин, Нұржан